Сәлем, 4-ші сынып оқушылары. Бүгін біз 3-ші бөлімдегі сабағымызды ары қарай жалғастырамыз және бүгін біз 40-шы, 41, 42 және 43-ші беттегі тапсырмалардың барлығын бірге орындайтын боламыз. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз. Ал олай болса, кітабымыздың бетін ашамыз. 40-шы бетте treasure and numbers 2 деп тұр. Құндылық және сандар деп тұр, я. Listen and read exercise 7. 7-ші тапсырма. Listen and read. Бұл жерде тыңдалым және оқылым. Яғни бір үлкен әңгіме берілген, я. Біз соны қазір бірге оқимыз және аударып отырамыз. Олай болса бастаймыз. Бірінші суретке қарайықшы, балалар. Бұл жерде teacher Jake екеуінің диалогі берілген. Ал мен бастап оқимын. Teacher: So today's expedition is to find these 10 leaves and name the trees. Jake: Cool, this should be easy. Teacher: Find your way back to the team station in 3 hours. The first team back wins the gold award. Good luck. Мұғалім айтады, я, бүгінгі біздің экспедициямыз, көрмеміз, мына тұрған 10 жапырақты табу және ағаштарға ат беру деп ат беру болады дейді. Ал Джейк болса, керемет, бұл оңай болады деп ойлаймын дейді. Ал мұғалім болса, команда аялдамасына осы 10 жапырақты тауып 3 сағатта келулерін қажет. Және бірінші келген командаға алтын марапат беретін боламыз дейді. Сәттілік. Енді екінші суретке қараймыз. A classmate Drake makes fun of their team. Сыныптасы Дрейк болса, достарының, яғни команданың үстінен күліп жатыр, я? Міне, Лиам мен Дрейктің диалогы. Лиам: I hope we get the gold award. Drake: No chance, our team is the best. Лиам айтады, мен үміттенемін, біз алтын марапатты аламыз дейді. Ал Дрейк болса, ешқандай шанстарың жоқ, біздің команда ең керемет команда, ең күшті команда деп айтады. Енді үшінші суретке қараймыз. They start looking for the leaves. Олар жапырақты іздеуге кіріседі. Лиам мен Лилидің диалогы. Лиам: Lily, what's wrong? You are red. I think I got sunburned. My arms are sore. I can't carry my rucksack. Лиам айтады: Лили, не болып қалды? Сенің үстің қып-қызыл болып кетті ғой дейді. Лили болса: мен күнге күйіп қалдым деп ойлаймын. Өйткені менің қолдарым ауырып жатыр. Мен рюкзакты көтере алмаймын деп айтады. Енді төртінші суретке қараймыз. Daisy, Lily, Jake үшеуінің диалогы. Daisy: I can carry your rucksack. Lily, give it to me. Lily: The last tree. The leaves are really high up. Jake: Don't worry, I can climb up. Деп құлайды. Яғни бұл жерде Daisy айтады: ештеңе етпейді, мен сенің рюкзагыңды көтеремін, маған бере ғой, Лили дейді. Лили болса, мына соңғы ағаш екен, төбеде тұрған жапырақтарды өте жоғарыда тұр екен. Джейк болса, уайымдама, мен өрмелеп аламын деп құлап қалады. Бесінші суретке қараймыз. Лили, Джейк, Лиам. Лили айтады: Jake, are you all right? Jake: I can't walk, my knee hurts. Liam: No problem, lean on us. Jake: We are really late now. We will never win. Лили айтады: Джейк, сенде бәрі дұрыс па дейді. Джейк болса: мен жүре алмаймын, менің тізем ауырып тұр деп айтады. Лиам болса: ешқандай проблема емес, уайымдама, маған асыл деп айтады. Джейк болса: біз кешіктік қой, енді біз ешқашан жеңе алмаймыз дейді. Енді алтын суретке қараймыз. Дрейк пен Teacher. Drake: My team are the winners. I got here first. The others are on the way. Teacher: Sorry, no, you didn't work as a team. Jake's team gets a gold award for helping each other. Well done. Дрейк айтады, біздің команда жеңімпаздар. Мен бірінші болып келдім, ал олар артта келе жатыр деп айтады. Ал мұғалім болса: жоқ, кешір, сен команда болып жұмыс істемедің. Джейктің командасы болса, бірге жұмыс жасады. Сондықтан алтын марапатты солар алады. Олар бір-біріне көмектесті. Жарайсыңдар деп алтын марапатты Джейктің командасына береді.
Балалар, бұл жерде не оға болады? Яғни Дрейк бұл жерде тек қана өзін ойлап, жалғыз өзі жұмыс жасады. Ал Джейктің командасы бір-бірлеріне көмектесіп, барлығы бірдей жұмыс жасады. Тыңдап болсақ, балалар, өзіміз бір оқып шығамыз және келесі бетті ашып, 41-ші беттегі тапсырмаларды орындаймыз. Exercise 8. 8-ші тапсырма. Read the story, answer the question, write in a notebook. Әңгімені қайта оқып, сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. What's today's expedition? Бүгінгі expedition не туралы? Экспедиция не туралы? Яғни, жауабын жазып қойдым. To find 10 leaves and name the trees. 10 жапырақты тауып, ағаштарға аттарын табу, я. Келесі сұрақ. Who makes fun of the children's team? Балалардың командасының үстінен күлген кім? A classmate Drake, сыныптасы Drake. Келесі, why can't Lily carry her rucksack? Неліктен Лили рюкзакты таға алмады? Because her arms are sore. Өйткені қолдары ауырды, я, күннен күйгеннен. Келесі, whose knee hurts? Кімнің тізесі ауырды? Jake'тің. Whose team wins? Кімнің командасы жеңді? Jake's team деп жаздым, балалар, жазып аламыз. Енді келесі тапсырмаға қараймыз. 9-шы тапсырма. Thinking cap, ойлану тапсырмасы. In pairs, answer the questions. Сұрақтарға жауап береміз бұл жерде. Бірінші сұрақ. How did Liam, Lily, Daisy and Jake show that they are part of a team? Қалай Liam, Lily және Daisy, Jake өздерінің команда екенін қалай көрсетті деген сұрақ қойылған, логикалық сұрақ. Және екіншісінде, was the teacher right to give the gold award to Jake's team? Why not? Мұғалім алтын марапатты Джейктің командасына бергені дұрыс болды ма? Қалай ойлайсыңдар? Не үшін? Бірінші сұрақ жауабы, they all stayed together and they helped each other. They worked as a team. Бірінші сұрақта олар барлығы бірге жұмыс жасады, бір-біріне көмектесті және команда болып жұмыс істеді. Екінші сұрақтың жауабы, yes, because Drake left his team behind. He didn't care about his team. He only cared about winning. Өйткені Drake бұл жерде командасына көмектеспей артта қалдырып кетті және ол командасын ойлаған жоқ, тек қана өзін және жеңу керектігін ойлады. Сондықтан мұғалімдікі дұрыс деп жазамыз. Exercise 11. Talking point. Listen and read. Make a new dialogue with a friend. Бұл жерде әңгімелесу тапсырмасы, яғни мына берілген диалогты тыңдап, және тура осындай досыңмен бірге диалог құр дейді. Listen and read. Тыңдаймыз, оқимыз. Mark айтады. So, what's today's expedition? Arthur. We must find these 10 leaves and name the trees. Mark. This should be easy. Let's do it. Бұл жерде мен тек қана аттарын ауыстырып, диалогты жаздым, балдар жазып аламыз және өзгертіп жазсақ болады және оқып береміз. Келесі sound spot. Sound spot дегеніміз дыбыстық ереже. Мына жерде listen, point and repeat. S-H-I-O-N берілген, келесі S-I-O-N және соңғысы T-I-O-N берілген, балдар. Яғни осы әріптер қосылып шын деген дыбысты береді. Мысалға fashion деп оқылады, мода. Келесі mansion және соңғысы exhibition деп шын деген дыбысты береді, балдар, есте сақтап қаламыз. Келесі тапсырма, 13-ші тапсырмаға қараймыз. Complete the listen and repeat. Жерде қалып кеткен әріптерді қойып, сөйлемді оқып тыңдаймыз, қайталаймыз. The ticket for the fashion exhibition at the mansion was £10. Қайттан оқимын, балдар. The ticket for the fashion exhibition of the mansion was £10. Яғни, мына жерде 12-ші тапсырмадағы суреттегі сөздерді қою арқылы жазып аламыз. Ал енді келесі 42-ші бетті ашамыз, балалар. Бұл жерде Our Planet's Treasure деген тақырып берілген, яғни біздің планетамыздың құндылықтары деген. Exercise 14, 14-ші тапсырма. Listen, point and repeat, then match. Тыңдаймыз, белгілейміз және қайталаймыз, келесі сөйлемдерді сәйкестендіреміз. Мына жерде 8 сурет берген және 8 әріп берген. Біз жазып шығуымыз керек. Біз мысалға біріншісі waterfall. Жалпы бұл бізде сарқырама деп болады. Waterfall ол C-мен белгілеп қоямыз біріншісін. Екіншісі rainforest деген бізде орман, сулы орман, жалпы жаңбырлы орман. Бізде ол 2A. Келесі үшіншісі river бізде көл.
қай суретке сәйкес келеді? G суретімен сәйкес келеді. Өзен, көл, көл. Келесі бізде dessert. Төртінші dessert. Dessert деген бізде балалар. Төртінші B, яғни шөл дала. Келесі бесінші ocean. Ocean. Бесінші бізде D, яғни мұхит. Алтыншы island. Island бізде E, яғни остров деп айтамыз ғой. Келесі жетінші lake. Lake. Жетінші lake бізде F, көл яғни. Келесі сегізінші mountain. Mountain бізде тау. Ол H пен белгілейміз. Балалар осылай жазып шығамыз. Енді exercise 15. Thinking up. Read and choose the right words and decide if the statements are true or false. Correct the false statements. 15-ші тапсырма ойлану тапсырмасы балдар. Мына жердегі берілген сөздерді оқимыз, дұрыс вариантты қоямыз және ол сөйлем шындық болса, дұрыс болса true, бұрыс болса false қойып қоямыз. Олай болса оқимыз. Біріншісі part of the Amazon is in Mexico. Мына жерге не қалып кеткен? Amazon rainforest. Amazon орманы яғни, Amazon river болмайды, forest, rainforest. Сондықтан ол бізде false, ол Мексикада емес, дұрыс емес. Келесі екіншісі Niagara Falls is a waterfall. Niagara бізде сарқырама, ары қарай оқимыз. Part of it's in Canada. It's true. Яғни Ниагара сарқырамасы бізде Канадада орналасқан, яғни жартысы, ол бізде дұрыс, true. Келесі Baikal is a қайсы болады? Lake. Lake in Egypt. Байкал бізде көлі Египтіда ма? Жоқ, false. Келесі part of the Sahara desert is in Morocco. Сахара шөл даласы Мароккода. True, дұрыс. Бесінші Сырдария is a Сырдария бізде не? Is a river in Kazakhstan. Дұрыс па? Дұрыс, Қазақстанда. Келесі алтыншы Hawaii is an island in Greece. Гавай островы Грецияда. It's false, дұрыс емес. Келесі Huntingri is a mountain in Kazakhstan. It's true, ол дұрыс. Хантангры тауы. Келесі The Pacific Ocean is the largest in the world. It's true. Пасифик океаны өте үлкен әлемдегі мұхит, ол дұрыс. Міне балдар осылай жазып қоямыз. Жалғастырамыз, ары қарай 43-ші бетті ашамыз. Study spot. Study spot ереже. Берілген балдар ағылшын тілінде артикль деген бар. Яғни 3 артикль бар. N, Z. Яғни сөйлемнің бастауыштың алдына қойылады. Бұл жерде мысалға артикль берілген. A mountain, a lake, a desert, a country, a river, an island, an ocean деп артикльдер берілген. Яғни таудың, көлдің, шөл даланың, мемлекеттің, көлдің алдына артикльдер артиклі қойылады. Және де егер дауыссыздан басталса артиклі қойылады, ал дауыстыдан басталса онда N артиклі қойылады. Мысалға island, ocean дауыстыдан басталғандықтан бізге N артиклі қойылған. Бірақ бір ережеге бағынбайтындары бар. The мысалға Beluga Mountain, Lake Balkash, The Sahara Desert, Kazakhstan, The Eel River, Hawaii, The Atlantic Ocean'ның алдында Z тұр мысалға. Осы ережеге қарай 16-ші тапсырманы орындаймыз. Read and choose. Оқимыз және таңдаймыз. Біріншісінде қараймыз балалар. We visit Turkey this summer. We visit Turkey this summer. Ешқандай Түркия елінің алдына артикль қойылмайды. Келесі My uncle lives on an island. Бұл жерде island алдына N қойылады дауыстымен басталғандықтан. Келесі Where is the Aralkum desert? The болады. Төртінші Malta is a small country in Europe. Болады. Келесі бесінші The Irtysh river flows through Russia. China and Kazakhstan. The болады. Алтыншы He bought a house near Lake Baikal. Бұл жерде ешқандай артикль қойылмайды балалар. Осылай жазып шығамыз. So exercise 17. Read and complete. Use A and the
where necessary. Оқимыз, сөйлем толықтырамыз және қалып кеткен ENZ артикльдерін қолданамыз керек жеріне. Балалар, мен қазір оқып отырып, қалып кеткен жеріне осы артикльдерді қойып шығамын. Және де өздерінде қойып оқып шығыңдар. Олай болса, бастаймын, балалар. Kazakhstan is the 90th largest country in the world. Екіншісі. Kazakh is the main language, but a lot of people also speak Russian and English. Ештеңе болмайды, түспен төртте. The capital of Kazakhstan is Nur-Sultan. An exciting modern city. There is also a lot of natural beauty in Kazakhstan, including mountains, rivers, lakes, and the forests. The Caspian Sea is the world's largest lake. A visit to Kazakhstan is an interesting experience, and the Kazakh people always give their visitors very warm welcome. Міне, балалар, мен оқып отырып қойып кеттім. Осылай қойып жазып аламыз. Ал соңғы тапсырма exercise 18 let's play. Бұл жерде ойын түрі берілген, оны сыныптастармен, мұғаліммен бірге ойнайтын боласыңдар. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.